Мен Астана қаласы нөмірі 58 мектеп гимназиясының математика пәні мұғалімімін. Менің аты жөнім Шамухамбетова Назигүл Ғабитханқызы. Менің бүгінгі сабағым тақырыбым ондық бөлшекті ондық бөлшекке бөлуді орындау. Сабақтағы мақсатым оқушылар ондық бөлшекті ондық бөлшекке бөле алады, алгоритмін қолданады, есеп шығаруда пайдаланады және өмірде қолданады. Сабақтағы құндылықтарын оқушыларды адамгершілікке, ізгілікке, бірін-бірі сыйлауға баулу, оқушыларға үштілділікті үйрету. Сәлеметсіздер ме балалар, отырыңдар. Балалар, бүгінгі сабағымызды бастамас бұрын таза зат әдісімен өткен сабақтарға қайталау жүргізейік. Келісіңдер ме? Егер сендер мына сұраққа жауап беріп отырсыңдар, бірінде бөлшітіп отырамын. Барлық сұрақтарға жауап берсеңдер, онда тақтамыз тап-таза болып қалады. Бірінші сұрақ, бөлімдері бірдей бөлшекті қалай қосамыз? Ислам? Бөлімдер бірдей бөлшектерді бөлімдерін жазып, бөлімін жазып алдындары қосып саламыз. Жақсы. Өшірейін ба? Екінші сұрақ, бөлімдері әртүрлі бөлшектерді қалай қосамыз? Бөлімдері әртүрлі бөлшектерді қосқанда оларды екінші ортақ бөлімге келтіріп, алдындарын қоса саламыз. Ал толықтаушы көбейткішін жарып тауып, алдындарын қосамыз. алдындарды көбейтіп қосамыз. Асықпаңдар балалар, асықпай айтыңдар. Келесі. Натурал сан мен аралас санды қалай қосамыз? Натурал сан мен аралас санды қосу үшін бүтіндерін қосып алып, қалғандарын бөлшек бөліп тіркеп жазамыз. Өте жақсы. Алигуаттық бөлшек дегеніміз не? Динас? алигуаттық бөлшек алама бірге тең дұрыс бөлшек. Өте жақсы отыра ғой, жақсы. Келесі, өзара кері сандар дегеніміз не? Бұны жаз. Теңі бірге тең сандарды өзара кері сандар. Дұрыс айтып па? Несі? Көбейтіндісі бірге тең санды өзара кері санды. Өте жақсы, асықпаңдар. Келесі, екіге қандай сандар бөлінеді? Аружан? Екіге жұп сандар бөлінеді. Жақсы. Үшке қандай сандар бөлінеді? Үшке қандай сандар бөлінеді? Әли? Санның құрамындағы цифрларының қосындысы үшке бөлінсе, ол сан үшке бөлінеді. Өте жақсы. Сұлтан, төртке қандай сандар бөлінеді? Егер санның құрамындағы соңғы екі сан қосындысы, екі санның қосындысы төртке бөлінсе, сол сан төртке бөлінеді. Қосындысы сеңіз өзі. Ең соңында 28 тұрса, ол төртке бөлінсе, яғни сан төртке бөлінеді. Толығымен. Келесі. Енді бүгінгі сабағымызға қатысып, ондық бөлшекке қалай бөлеміз? Ұрыздар? Ондық бөлшекке бөлу үшін, оны бөлшекке айналдырып бөле береміз. Дұрыс айтып па? Бөлгішті неге айналдырамыз? Бүтін санға. Бөлгішті бүтін санға айналдырып бөлеміз. Бөлінгіштегі бүтін біткеннен кейін бүтін қойылады. Мұны қайталап келесіңдер келесі жолы. Жақсы, оқыңдар. Келесі сабақта қайталаймыз. Олай болатын болса, дәптерлерді ашып қойыңдар. Бүгінгі күнді жазыңдар. Математикалық диктант. МД деп қоясыңдар. Математикалық диктант. Ал 0,1 2,165 бүтірдің елестен жазамыз. Өте жақсы. Ары қарата 17 бүтін миллионнан 3 бүтірдің елестен жазамыз. Неге? Өте жақсы. Миллионнан 3. Ары қарата жазыңдар. 215 бүтін мыңнан 215. Қалай жазылады? 215. Жақсы. Кішкене ойланып отырғандар, сондай отырыңдар. Ары қарата жазыңдар. 5 бүтін миллиардтан 1. Бүтірдің елестен жазамыз? 9'сан, оның 8'i. Өте жақсы. Ары қарата жазыңдар. Балалар өтір қоймай тұратыңдар, мен бір нәрсе айтамын. 3 бүтін
8-ден 2. Бұл қандай бөлшек? Аралас, жай бөлшек деп айтамыз, иә? Ары қарата жазыңдар. 4 бүтін 10 мыңнан 12. Өтірден кейін не сан жазасыңдар? 4 сан, екеуі дұрыс, шатыстырмаңдар балалар. Ары қарата. 60 бүтін 10-нан 1. Өтірден кейін не сан жазасыңдар? Жақсы. Олай болса балалар, көршімен бөліс әдісі бойынша ойдағымыз ақырын тәртіптерді сұрақта салайық. Тезірек. Тездетеміз. Тексердісек айтамыз. Болдық па? Болдық па? Кім қате тапты? Сұлтан? Бұл жерде аман 5 бүтін миллиардтан 1 дегенде ол 7-нен жазбайды, ал миллиардта 9-нен бар, 8-нен жазып 1 жазып керек. Өте жақсы отыра ғой. Кім қате тапты Ислам? Мұнда 5 бүтін миллиардтан 3 дегенде 7-нен жазып 3-ті жазды. Не істеу керек? 8-нен жазып 3-ті. Өте жақсы тексергенсің. Тәмерис? Мұнда Бақытжамал 215 бүтін мыңнан 215 деп жазудың орнына ол 1-0 қосып қойды. Қалай жазу керек? Ал ол 215 бүтін мыңнан 215 деп жазу керек болады. Келесі төлемді қандай? Бар ма қандай әдісі? Қандай жоқ. Жақсы зерек. Қадымжанда бір фото бар. 2 бүтін 165-ті орнына 2 бүтін 165-ті жазды. Жақсы. Жасақтың қате тапсақ қуанамыз, ие балалар? Жақсы. Енді жаңа есептерге шығармас бұрын біз осы бүгінгі есептерге қатысты кездесетін сөздердің орысша, қазақша ауыстырса келді. Бірінші, кім оқиды? Тездетіндер зерек? Бөлшекті бөлу. Орысшасын тез сөйлемді алда. Деление десятичного Ағылшынша? Decimal part separation. Өте жақсы. Келесі? Разделение. Келесі? Сан. Келесі? Сан және бөлшектерге бөлу. Жақсы. Задача на дробь и числа. Number of mixture problems. Келесі? Есептер. Можно я подать? Задача на дробь и числа. Мәтін есептер тәмеліз. Мәтін есептер. Текстовые задачи. Отыра. Келесі? Ислам? Әли? Текст класс. Келесі? Келесі? Так. Ничего. Ой. Светін бүтін сандар. Тез бүтін сандар. Последовательные целые числа. Арман. Көрінбейді балалар, жазып ішілейін. Consecutive integer. Сияқты өлкелер. Больше. As larger. As. Жақсы. Өте жақсы балалар. Міне үш тілді жақын тілдерін жаттыққа береді. Олай болатын болса қазір балалар. Миға шабу. Мен сендерге бір-екі логикалық есеп айтамын. Миымызды кішкене жұмыс етеді. Егер 6 бұрышты стол бір бұрышын кесіп тастасаң, ары жақын жағына 7 бұрыш. 7 бұрыш өте жақсы. Отыр. Енді қазір жазбаша түрде білесіңдер балалар. Кез келген қатар тұрған үш санның қосындысы мен көбейтіндісі бірдей. Ойланыңдар ол қандай сан? Маған ақырын жазып, маған алып келесіңдер, бір рет келіңдер. Әдеттеңдер, сезетіңдер. Неше алып келіңдер? Әкеліңдер, тексерем. Кім болды? Келе ғой.
Bayqaymiz. Mına 6, 7, 8 deyipsiz. Qo'shsaq necha bo'ladi? 6'ga 7 qo'shsaq. 10'ga 8 olsa? Al endi ko'paytsak, 6 7. Birdей bo'lmaydi, o'ylanamiz. Tezlikda qanday qator turgan ishsan, birni bir qo'shamiz, birni bir ko'paytamiz. Teng turib. Biroq sanashtirib, tezlikda o'ylaninglar. Ya? Bo'ldim bari? Tezlikda bor, raketda vaqt olmaydi. Öte yaxshi, o'rta salib ket. Endi biz asl ikimiz tekshiramiz, tezlikda. Öte yaxshi. Qatar turgan ishsan, екі деген qatar turgan жоқ сенде. Ойланып отыр. Әсеңде де тексертулерге болады, маған да тексертулерге болады. Тезlikda ойланыңдар, оңай ғой. Әсеңде бар. Бағана кет. Өте жақсы. Орнымдaki Василий жазып отыр. Тағы қандай? Енді бір бала керек болды. Тезlikda. Болды. Әлі болды па? Олай болса сен айта ғой, қатар тұрған шыстан қандайсыңдар? 1, 2, 3. Қоссақ қанша? Тең болады. Жоқ, үшеуін қоссақ қанша? Үшеуін қоссақ тең болады. Көбейтсек те? 6. 6. Міне, көрдіңдер ме? Отыра ғой, өте жақсы. Орындарды алып кетті. Бұл ыстық орындық әдісі, балалар. Олай болатын осы оқулықтарды ашыңдар. 9-10 есеп, тақтаға орындаймыз. 9-10 есепке 1 минут қараңдар, бірінші кітаптарында ашыңдар. Бұл есептің басқаларынан өзгеше білмейді, ортаға шығарған, орыс айта ғой, өзгеше білмейді. Бұл жерде аралас санда бар, және ондық бөлшектер. Ондық бөлшектер аралас қалай қосамыз? Аралас санда қосу үшін оны бұрыс бөлшекті айналдырып. Солай деймін, керісінше қосты қайтады. Жай бөлшекті ондық бөлшекті айналдырып. Жай бөлшекті ондық бөлшекті. Жақсы, тақта ашық, екіншісін орында, үшіншісін төленді. Төртіншісін ал орында, кім орында, төртіншісін әлі орында. Тезlikdə енді бір бала орынданда, Медина бесіншісін орында. Тақтадағы бірінші орындысындар, маған алып есеп балаларға болады. Сендер бір есепті орындап сендер, маған әкеп есепті. Orunlarında ne oldu? Sen telefonu toplayın. Tahtаны дұрыс қолданамыз балалар. Бұл tahtаны дұрыс қолдану, анық жазу біздің ескіліктір. Сосын есепті нақты, баға түрді орындаймыз әзірше. Тезекінде. Кім болды? Кім өлішканы білемін бе? Just
екінші шаруа өте жақсы шаруа. Баған түрі көрді керек қой, үште үйінге 15, 18, 19, нөлі бересің. Ойланбаған түрде жақсы балалар, келесін шығарыңдар. Бірінші есеп болды, енді келесін шығарыңдар. Исылам, қайсы бар өтірді. Сенікі дұрыс. Аружан. Мұнан баған түрінде жазсаң, өтірде қатесін шығарып, бірден тарасың. 19.163-ті 6,10-5 келесін, жаңағы кімдері жеңді тұрғалы. 3 түйін, 195-ді, 3 түсет жетпей, яғни нөлі қосын. Дикади. Жақсы. Жақсы есепін сақтырып. Жақсы, айттым ғой, келесі есеп тәкенесінде болды. Бірінші есеп шаққаларын тексерім. Дұрыс отырамыз, өте жақсы. Дұрыс. Келесі есеп тәкенді. Сендер келесі есепте. Содан кейін балалар, неге мен келесі есеп сұрап тұрмын? Екі есепті орында қойдық қой тақтаны. Енді бұл екі есептерді бағадан келмейсіздер. Келесі есеп. Тақтада орындалмаған есепті әкеліңдер. Тездетеміз. Бір талай балалар болды. Төртінші есепті шығарыңдар әкеліңдер маған. Кім төртті шығарды? Болдық па? Әлі тездеп, тездепіз. Acele büyüklüğünde kateciği var. Alt cebine geliyor mu? Alt cebine 4. madde çekişti. 24, ilk soyda 17, 14. Dostlar kateciğini şura gönderelim. Жақсы, тақтадағы аяқтадық, отырыңдар. Отырыңдар. Балалар олай болатын болса, болыңдар ма жазып? Кішкене жазып аяқтап алыңдар. Әне, жақсы. Тездетіп аяқтаңдар. Болыңдар ма? Болыңдар, е? Олай болатын болса, барлықтарыңыз бір-бір бет дайындай қояйық. Бір-бір бет дайындай қояйық. Ол бетке балалар. Ондық бөлшекті натурал санға бөлуге кез келген бір мысал жазасыңдар. Тура ортасына әдемі қылып. Шетіне аттарын жазып қоюға болған. Кімнің есебі жақсы екен. Тездет. Болыңдар ма жазып? Болды. Олай болатынымызда қандай есебі болғандайыз. Орнымыздан тұрамыз. Әсен, бергеде жатамайды. Олай болса қарлап тұрамыз, бірімізге біріміз. Шынайы. Стоп. Қолымызда қағазымызды аламыз, бәрімізді бір қағаз алу керек, жоқ болса тауып алады. Аружаннан астап оқимыз, Аружан келдірек. Қағазымызды бәрімізді ашамыз. Аружан. Сен болады 12 бүтін. Келдірек. Жансая. 9,9 бөлінген 3 тең болады 3,3. Өте жақсы отыра қойыңыз. Даяна. 6,6 бөлі 3 тең болады 2,2. Жақсы, Руза. 12,4 бөлінген 2 тең болады 6,2. Өте жақсы. Дигар. 8,2 бөлі 2 тең болады 4,1. Өте аяулым. 16,1. Жарайсың. Бақытжамал. 6,2
Өте жақсы. Томирис. 16,8 бөлінген 2 тең болады 8. Зерен. 2,5 бөлінген 5 тең болады 12,5. Сұлтан. 20,5 бөлу 5 тең болады 4,1. Айзылтан. 6,6 бөлінген 2 тең болады 3,5. Ondan bir. Bider. 15,5 bölünген 3 тең болады 5,1. Ali. 2,3 көбейту 3 6,6. Әсел. 20,5 бөлінген 8 тең болады 4,1. Жақсы. Өте жақсысыңдар. Меңгеріпсіңдер. Отыра қойыңдар. Балалар, кішкене біз қарасың мейміз бар, енді бір күрделілеу мәселе естіп шығарайық. Мен сендерге оқып беремін. Әр топ менің қолымдағы таңдасын. Мына топ қайсысы? Жасыл. Жасыл. Сендер қайсысы? Сендер. Сары. Сендер? Қалған ей. Ал олай болатын болса, мен бір есепті оқып берейін. Содан кейін шығару жолын айтасыңдар. Пояс. Көп кірпігі? Жалпы тыңдайық. Өйткені мен таңдатқаным сендер болса, әр түстің өзіндік ерекшелігі бар. Айтып берем оны. Пояс екі қала арасында қашықтықтың 0,138-ін жүргенде орта жолға жеткенше әлі 72 километр қапты. Екі қала. Соның 0,138-ін жүргенде мына ортасына жеткенше әлі 72 километр қапты. Екі қаланың арақашықтығын тапты. Қалай ойлайсыңдар? Бірінші не істеуге болады? Жол белгілі ме балалар? Онда şimdi не деп аламыз? Белгісіздерше қысқат айтыңдар. Иә. Енді осының 0,138-ін жүрсе, жүргенін білу үшін не істейміз? Не? 0,138 санды бөлігі бойынша табу. Санның бөлігін табу үшін не істеуші? Санның бөлігін табу үшін. Көбейтеді біз. Яғни, екісі бөлігін тапсақ не істейміз? Көбейтеміз. Өте жақсы. Кім орындайды? Мен орында таппаған. Тезірек орында. Келесі есепті тыңдандар балалар. Мынаны оқиын. Uzun boy bilesіздер. 490 метр поезд 20 метр секунд жылдамдықпен келе жатыр екен. Поезд 8 телеграф бағанынан өткенде бағанның тұсынан қанша уақытта өтіп болады дейді. Әрбір бағанның арасы 50 метр екен. 8 телеграфтың арасынан қанша өтеді? Ұзындығы 490. Енді мына жерде бала сендердің әрбір телеграф бағанның арасы 50 метр болса, 8 телеграф бағанның арасы қанша болады? 400. Яғни, енді мұнда балалар, поездың ұзындығына телеграф бағанасы қайтеді? Қайтеді? Телеграф бағанымен поезді дейді. Не істейші? Қосылар. Олай болатын болса, барлық ұзындығын тауып аламыз да, жылдамдығы 20 метр секунд десең, ары есептейміз. Кім тағып? Тақтаға кім орындайды? Мен сөйлейді орындайды. Тез орындайды. Қысқаша берілген жаз, тезлік. Қимылдақ кішкене. Ары қарата балалар. Үшіншісі. Елді мекеннен станцияға бара жатқан салтты атты адамға велосипедші кездесіппіз. Мына станцияға бара жатады атпендерге велосипедші кездесіпті. Кездескеннен кейін 4-ші сағат өткен соң олардың арақашықтығы 20,185 километр болды. Кездесіп 4-ші сағат. 4-ші сағат дегеніміз неше минут? 4-ші сағатқа көбейткен тез неше минут? Неше минут? Тез 64 бөлінішті өтесіңдер. Тез. 64 бөлініші қанша? Көбейтіп? Енді 4-ші сағат деген неше минут екен? 5 минут екен. Мынаны кім орындай? Кел орындай ғой өздерін. Тезірек. Қысқаша ғана чартын жазды, орындай сал. Берілген көшкімен. Тезірек. Қаттыра жазыңдар. Қалыңдар ма жазып отырайық? Басқадай борат, жаңағы борын бәрі дейіп тұр. Келіңді. Сізге енді бір есеп қалды ғой,
Ол есепті үйге берейін ендеше. Балалар, бұл есеп 926 тура осыған ұқсайды, осылай шығарады, үй арасында. Қазір кішкене айтамыз, тұрасыңдар. Ақылы есеп жазып отырсыңдар. Кім бірінші тақтаны есептейді, маған айтам ойнайды. Пойыз дегеннің кішкене тезірек. Балалар, біз негізінде жаңа ауызша бәрін шығарып алдық, енді есептейтін ғана қалды. Сондықтан тезірек. Мәселесі қойсеңдер деп. Дұрыс есептеп жатырмыз ба, балалар? Теңдеуді дұрыс көрді ма, Рұқсат? Шығарайық. Дұрыс көрді ма, Сұлтан? Теңдеуі дұрыс па? Кімдікіші? Мединаныкіші. Мединаның теңдеуі тәңгеші дұрыс па? Қара. Сен солай болдың ба? Жақсы балалар. Балалар өте жақсы. Ауызша есепті бересіңші тезірек. Не? 893 жылаққа жақсы отырады, өте жақсы. Балалар жазып алайық, кішкене жазайық. Cevabını yazdım gerek, cevabını аяқтамай Cevabını жаз, Митина. Сен де жаз жауабын. Тезірек. Есеп жазғанда жауабы деп нүкте қойып жіберген балалар. Өйтіп алғандар, ағашқансырағын дейін. Жақсы. Балалар аяқтағанша, жаңа мен сендерге айттым, әр түстің өзіндік ерекшелігі бар дейді. Қызыл түсті өзіне сенімді адамдар алады екен. Көп білетін, алдына мақсат қоя білетін адамдар алады екен. Қызыл түсті қайтып алды? Жаңа? Сендердің тоқтарын. Келесі, жасыл түсті ақ көңіл, табиғатты сүйетін адамдар алады екен. Сендер. Келесі, сары түсті ниеті адал, жомарт жандар алады екен. Соңғысы көк түстігі барды? Мейірімді, сенімді өзін адамдар алады екен. Келі ба? Ұқсайсыздар ма? Жақсы. Ана Рузан есебін кім есептеп болды? Кім есептеп болды Рузан есебін? Жақсы. Жауабымыз. Есетеміз балдар. Уақытымыз біздің шектеулі. Отыра қойыңыз. Келесі. Өзіндік жұмыс балалар. Бірінші жеке шығарасыңдар, онан кейін жүкпен талқылайсыздар, онан кейін 918-ші есеп. Біріншісі мен екіншісі бірінші топ, үшіншісі мен сендер, бесінші мен алтыншы сендер, жеті сегіз сендер. Бірінші мен екіншісі қайталап шығарасыңдар. Тездетіңдер. Біз бұны балалар өзіміз білетін тездетіп боламыз. Болғандар біреу үйде қалған қонақтар істесінен шығарамыз. Арман тездет. Қазір сен айтасың осы есепті. Тездет. Біз әлі практикалық жұмысымыз бар. Есеп жеңіл, алын кейін. Болған топ маған көрсетесіңдер. Қалай көрсетесіңдер болғандар? Егер ұрымызда мына жерде ақ ботақ қиналып отыр, жанына келіп түсіндіріп жіберуге болады. Жанына бар, тезде есебін аяқта. Дәліз, айылға түсіндіріп жіберуге қалайша. Әке, топ топтарын бәрі болды ең. Жақсы. Мына топтар
Sultanmahmut hozir qiynalib o'tib, Jannaga tushuntirib ber. Armonga tushuntirib ber, Medina Jannaga. Tezroq qalay chiqarib tushuntirib ber. Bo'lganlarini qaytishing. O'tirib istayotganlar ikki top bo'ldi. Armon yurib chiqarib turiblar. Ikki top sendirshi. Bo'lgan bo'lsa aytdilar sendirdilar. O'tiraveramiz. Yaxshi. O'tirma, sendir. Sendirib toplar keyin sonda tezlik. Burada ko'maklashding qo'y, begar, ko'maklash. Bәріміз болды. Олай болса, осы тұрғанға тұрыңдар. Осы тұрған қалып не балар? Тыңдап алыңдар. Қолымызды түсіреміз. Сағат кімнің бағыты? Мен сендер бүйдегім қалады? Тұрғызда сендерден қалады, Тамири сендерден қалады. Сендерден қалады. Ал деді, сағат кіммен бағытымен ақыры жүріп түсінеміз дейді тағыдар. Аяу. Арман тақтаға шығарасың қазір. Мен ойлар мақырын айттым деп. Өйткені мен де тыңдадым. Ал көп сұрақ қойып, жақсы қызығушылығын танытты. Арман тағдыры. Арман сұрақ қойды. Қандай сұрақ қойды? Ол нөл бүтін 142 санында үтірді 3
Балдар бұл есептеулер шығарып келесіңдер. Ұқтыңдар ғой, еш шығара аласыңдар. Олай болатын болса, қазір міне бөлуді бәрін орындадық, практикалық жұмыстар орындаймыз. Яғни өмірде қалай қолданамыз. Қазір балдар міне қолында салмақ өлшейтін құрал тұр. Осыны мына топ салмақтарын өлшеп, орта салмағын шығарасыңдар. Сорақы 5-ші сыныптың салмағы орташықпен қанша болатын шығарасыңдар. Ақыры мәтірселерді тезірек болыңдар. 5 минут уақыт, 2 оқушы жазады, 2 оқушы келесі. Мынау. Тоғыза берейін. Мінекей. Мына үлкен куб пен кішкентай кубтың көлемінің арасы неше есе үлкен, нешесі үлкенді табасыңдар. Ол үшін не істейсіңдер? Иә. Өзін сүресіңдер, шатыстырмады. Ал кірсіңдер, кездейсіңдер. Келесі топ. Бойларын өлшейсіңдер. 5 сантиметр бойы ортасымен қанша болады? Келесі топ. Мынаны тапсырасыңдар топтармен берген ақырасыңдар, алтау. Сосын нешірек түседі ортасын табасыңдар. Ең соңғы топ тәмелісің. Онда сымақ тастана деген бағдарламалар арқылы солда бір ақшаны аморай береді. Сол аморайының ортасын тауып жылдан соққа солай. Tezirek yazıp esipte oyunda. Tezirek esipte oyunda. İlk top teziriktir, teziriktir, teziriktir. İlk sonunda almadık, bağımız türlü mokmalar. Bunda mı? Al olay bulsa, buraya karşısında. Neyin bölgesinin bölündüğünde ötecek sayıtlar tez. Onların neyse cimriler oynası olasın neyse, sarıdolları. Sonra ayaklarını. Oturayıp biz sizlere tüm burada tanıyız. Ayaklarında mı? Yaxşı. Olay söyledim. Ayta boyu çok bir kişi kutularının işi Кішкентай кубтың арасы 10 сантиметр. Сонда 21-ді үшке бөлсек 63 шығады. Дұрыс па? Көлемді. 21 үшке көбейтеміз ба? 21 не істейміз? Өзіне өзі үшіреді. 21 көбейтті, 21 көбейтті. Сендерден қате кетті. Жақсы келесі топ. Біз осы топта өзіміздің өлшемімізді өлшедік. Бізде ең салмағымызды өлшедік. Бізде ең ауыры жансая 50,3, ал ең жеңілі 29,9. Біз осы біздің топтағы балалардың салмақтарын қосып, оны 6-ға бөлдік. Бізде 32 килограмм шықты. Сонда жансая саған кішкене жүгірмейді. Біз осы оларды өлшедік. Ең ұзыны бізде нұрсая болды. Бізде
Ал ең кішісі бекарыс ода бір бұқтырсаңызды. Олардың бәрін қосып 6-ға бөлгенде 1,140. Сонда 5-ші класста бізде 1,140 Бойы ма? 1 метр 41 сантиметр болды. Бекарыс турникасы керек саған. Арғарып томирис, соңғы орайында қанша? Жалпы айта сала ортасын. Жалпы негізі біз статистика бойынша ауа райы 6-5 болып тиісті боламыз күндіз. Сонда не? Жылынып па күн әлі суық па? Жоқ, күн жылынды және де қазаны қар еріп жатыр. Жақсы, отыра ғой, өте жақсы. Сәтем? Өз қолымызбен сүйіп жасын уақытта. Сол кезде әрқайсымызда әртүрлі сан шықты. Біз оларды қосып 6-ға бөлгенде бізде 3,5 сан шықты. Жақсы. Өте жақсы, балдар жақсы. Өмірде ондық бөлшекті қолдану көп кездеседі екен? Кездеседі екен. Олай болса, сабағымызды аяқтайық. Алдымызда тұрған андағы стикерлерді егер де өз қалауларынша ұқсаңдар тек қана жасыл жапсырыңдар. Сұрақтарың болса қызыл, түсінбесеңдер сарысын жапсырыңдар. Өздерің қалай жапсырасыңдар, сол бойынша айтасыңдар. Сөз жазбай қояды. Тобыл күні жапсырсын, күні күні жазсын. Ал жақсы, міне әртүрлі сендер әртүрлі түрде бейнелепсіңдер. Бірінші, Руза, неге сен андағында бейнелестің? Өйткені біздің бәрі жақсы деген сөзіміз. Күннің бейнесін ұқсайды, сен ше, Медина? Біз баспалдақ тілінде жасырған себебіміз, өйткені біз ондық бөлшектің 6 амалын дұрыстап тұрып меңгердік. Олар жазу, оқу, қосу, азайту, көбейту, бөлу. Томирис? Біз 4 секілді жасаған себебіміз, өйткені біз 4 амалды жақсы меңгергенбіз. Ол бөлу, көбейту, қосу және азайту. Біз стикерлерді 4 қылып қойған себебіміз, біз бәріміз бірігіп тапсырманы жақсы оқыдық. Төртеміз түгел, өте жақсы. Сендер? Біз 4 бұрыш істеген себебіміз, біз бәріміз бірге ұйымдасып, Төртеу түгел болса, төбедегі келеді деген осы. Балалар не көрдіңдер? Ұлдардың жапсырғаны ұқсайды екен, жақсы, отыра қойыңдар. Енді сендерге сабақ аяқталмас бұрын қоятын сұрағым бар. Отырыңдар. Бүгінгі сабақтан алған ең жақсы екі әсерлері туралы айтып беріңдер. Бүгінгі сабақта ең жақсы екі нәрсе не болды? Кішкене ойланайық, ал сен? Біз бұл сабақта өзіміз ойынмен өте қызықтырып, ойын ойнадық, қарадық. Ол маған ең қызықты сәт болды. Екіншісі, ал Руза? Менде әсерлесі, менің ойымша ең қызығы бұл сабақта бұл қар атысып, бұл жеріміз өзіміз ойнап, кішкене ойнап, есеп шығарамыз. Сұлтан? Менің ойымша ең қызықты жері ол өзіміздің салмағымызды өлшеп қарағанның себебі өзіміз салмағымды біліп, біздің сыныптағы орта салмақты біліп. Өте жақсы. Қандай жақсы ислам? Маған ең қатты ұнағаны ереже айту. Ереже айтқан қармен бірге деп санаймын. Жақсы. Ереже емесе есеп шығара аламыз ба? Олай болса сабақ аяқталды, балалар сау болыңдар.